Ресми Анкара Түркияда туған, бірақ Нидерланд азаматы болып табылатын 100 адамға ел аумағын тастап кетуге тыйым салған. Түрік билігінің мәндеуінше шара түрлі себептерге, оның ішінде оппозиция өкілі Фетхуллах Гүлемен байланысына да қатысты қолданылып отыр. Ал Нидерланд тарапы көмек сұраған кез келген азаматқа қолдау көрсетуге дайын екенін жеткізді. Айта кетейік, соңғы уақытта екі ел арасындағы дипломатиялық қатынас шиеленіскен, себебі өткен айда ресми Амстердам екі түрік министріне өз азаматтардың алдында сөз сөйлеуге рұқсат бермей қойған. Осыдан кейін Анкара кейін нидерландтық дипломаттардың ел аумағына кіруіне тыйым салып, қарым-қатынас ошыға түскен. Президент Режеп Тайып Ердоғанда Нидерланд билігін сынға алып, халықаралық ұйымдардан оған санкция қолдануға шақырған.